Wellington Pereira Lobo. Wellington Pereira мінекі Лоба деп қапасына жазып алған екен. Өте қызуғанды көрінеді. Руслан Сүйек Сариев, Қазақстан. Wellington Pereira. Кеше шешілмей қалған мәселе бар. Біздің жерлесіміздің қолы ұзын, бойы ұзын, үстемдігі бар. Ең бастысы соның барлығын сәтті әрі сауатты қолдана білсе болғаны. Wellington өте бір шымыр көрінеді. Алаш Прайд 89 турнирі осы Астана қаласында өткен кезде Бразилияның ең мықты спортшыларын біздің қазақ елінің жігіттері тізе бүктірген еді. Ол жерде де өте танымал спортшылар келіп тамашалады. Атап айтар болсақ, Асу Алмабаев, Арман Оспанов секілді қазақ жекпе-жек өнерін жалпы әлемдік додаларда қазақ елінің намысын қорғап еліміздің атын шығарып жүрген арда азаматтар келіп жастарға қолдау көрсетті. Бүгінде Алаш Прайд 90 турнирінде танымал білікті спортшылар да келіп тамашалауда. Соның бірі жаңағына атап өткендей Алаш Прайдтың кезіндегі жұлдызы Ермек Тылауов, Асланбек Шымбергенов секілді бокстан әлем чемпиондары келіп тамашалады. Тамашалап отыр дәлірек айтсақ. Қазір Руслан Сариевке қарсыластан сытылып шығу жолын қарастыру керек. Әйтпесе бразилиялық спортшы қазір үстіне шығып алып төмпештеп ұрып жатқанын көріп отырмыз. Русланға әдіс жасауға, соққы жұмсауға мүмкіндік бермей жатыр. Иә, дұрыс, өте дұрыс. Қазір енді ауырту әдісіне көшу керек. Жоқ, бұл жерде сытылып шығып кетті. Бойы кішкентай болғанмен өте шапшаң қимылдап жатыр. Осы кезде аяқпен, қолмен соққы жұмсап көру керек. Барлау жұмыстарын жасау керек көбірек Руслан Сариевке. Руслан өте тәжірибелі спортшы. Оның барлығын біліп отыр, түсініп отыр. Иә, өте дұрыс. Қолдың ұзындығын, аяқтың барлығын күшін пайдалану керек. Реті келсе тебу керек, ұру керек. Жеп соққыларымен қарсыластың бетін ашып алып. Өте дұрыс, өте дұрыс әдіс жасап жатыр қазір. Аяқты алшақ ұстап қарсыласқа мүмкіндік бермей жатыр. Руслан Сариевке бұндай күрес әдістерінен гөрі тік тұрып соққы жұмсауға күшім сау керек. Аяқтан соққылап көру керек. Жақсы. Өте керемет. Аяқпен жұмыс жасап жатыр Руслан. Өзі де соққы өткізіп алды. Wellington басында өте бір қызу қанды, сондай бір өзіне сенімді көрінген, қазір енді бір-екі соққы жібер болғаннан кейін сабасына түскен секілді.
Бірақ аяғын жақсы көтереді. Оо, осында бір соққылар әдемі жақсы өтіп жатыр. Руслан Сариевтің сол қолмен соққы жұмсағандай болады да, бірақ алдап оң қолмен қазір келмеді. Джеп соққысы өтті. Ya birinci round ayaqtaldı. Wellingtonның тер шықты. Сонымен екінші раунд. Бауырымызға қолдау білдірек ағайын. Ya, қымбатты көрермен. Руслан Сариевке қазір көрерменнің қиқуы, қолдауы өте маңызды. Себебі кез келген спортшыны, октагонның ортасындағы спортшыға делебесін қоздырар сөзсіз. Қазір Веллингтонның ауыр соққысы өтіп кетті Русланға, бірақ жауап қайырды. Өте жақсы, өте жақсы. Осылай беті ашық тұрған тұста соғып алу керек. Өте дұрыс шешім. Қазір Руслан Сариев өзінің соққысын өзіне, өзінің әдісін өзіне жасады. Тейк даун. Қазір енді аяққа тік тұрып үстіне соққылады. Джеп. Осылай қарсыласты алшақ ұстау керек. Қазір аяғы тайып кетті. Әттігіне қайтадан аяққа тік тұру керек. Руслан Сариевке босамау керек, дұрыс айтады. Қапталдағы секундтары қазір Руслан Сариевке қандай әрекет жасауға, қандай соққы жұмсауға, қандай әдіс қолдануға барлығын нұсқаулығын беріп жатыр. Қазір қылқындыру әдісіне көшкен сияқты. Веллингтон бұл жерде Руслан шыға ала ма? Шығу керек, шығу керек, қалайда босамау керек. Қалың қазақ жұртшылығы шықты. Қылқындыру әдісінен жақсы шығып кет алды қазір Руслан Сариев. Енді ол қателікті қайталамау тиіс. Әйтпесе жағдай ушық кетері сөзсіз. Шынтақпен жасаған соққысы өтті қазір. Веллингтон қазір құйтырқы әрекеттерге көзіп жатыр. Бірақ оған алданатын Руслан Сариев жоқ. Жақсы. Қарсылас сабасына түсті. Бұл жерде қолды мойынға салу керек еді. Бірақ Руслан Сариев бір ойлағаны бар шығар. Дегенмен түсініксіз әдіс жасады. Қазір енді Веллингтон керісінше Сариевтің үстіне шығып алып
сериал соққылар жасалып жатыр. Жиырма секундтай уақыт қалды иә. Қазір енді бұл раундта шешілмесе келесі раунд шешуші. Сонымен The second round is over. Екінші раунд аяқталды. Сонымен соңғы шешуші раунд. Үшінші. Веллингтон бірден соққыдан бастады. Қазір есеп бойынша кім жеңіске жеткенін дөп басып айту қиын. Сондықтан Руслан Салиевке өзі бастау керек, өзі бірінші қимылдау керек. Реті келіп жатса, мерзімінен бұрын аяқтаса тіпті керемет. Қазір тек даун Веллингтон тарапынан. Веллингтон өте белсенді. Керісінше әр раунд сайын қарқын қосып жатыр, байқап отырсаңыздар. Қазір Руслан Сариевке өте қиын соққы жұмсады. Әрине ережеге сай емес әрекет етті дейді төреші. Бірақ Руслан Сариев барлығы дұрыс деп. Жауап қатты. Қазір өте ауыр соққы өткізіп алды Веллингтон. Қайта аяққа кіріп. Я, қымбатты көрермен, осылайша Руслан Сариев өте сауатты қимылдап, соққыда жұмсады және де керемет бір акробатикалық әдіс тәсілмен қарсыласқа өтіп кетіп қалқындыру әдісін жасады. Веллингтон шарасыз күйде қалды бірден. Қуан қазақ елі. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, осы жекпе-жектің үшінші раунд екінші минута мен сегізінші секундында қалқандыру әдісімен жеңіске жеткен қызыл бұрыштағы жауынгер Руслан Сүйек Сариев, Қазақстан. Руслан Сариев осылайша үшінші раундта қалқандыру әдісімен жеңіске жетіп отыр. Қымбатты көрермен, өте қиын жекпе-жек. Төбеттен